Nömeri 2-ci dərs. Taqırıbı. Maşinalı oqtuğun negizgi algoritmleri. Taqırıbtın negizgi josparı. 1-ci. Maşinalı oqtu algoritminin türleri jäne ayırmaşılıkları. 2-ci. Baqlanbaytın oqtu. Maşinalı oqtu algoritminin 2 türü var. Olar baqlanatın oqtu, nemese mugalimmen oqtu, jäne baqlanbaytın oqtu, mugalimsiz oqtu. Bulardın ayırmaşılıkları. Kırs direkteri boyunca. Bağlanatın oğutu men bağlanbaytın oğutu arasındağı negizgi ayırmaşılık, bu maşinalı oğutu'dan kez kelgen ədislerinde koldanılatın direkter. Ayta getu gerek, iki maşinalı oğutu ədisi de belgili bir funksiyalardı nemese direkter toptarın kuru uşun taldaytın direkterdi talap etedi. Alayda bağlanatın oğutu da paydanılatın kırs direkteri jaksı ayan jene tanbalangan. Bul maşinağa tek qana aldın ala belgilenген деректерден жасырын үлгіні анықтау рөлі ғана берілетінін білдіреді. Алайда бақыланбайтын оқыту кезінде пайдаланылатын деректер белгісіз және таңбаланбаған. Машинаның жұмысы кіріс деректерінің жасырын үлгілері мен функцияларын анықтамас бұрын өңделмеген деректерді жіктеу және таңбалаудан тұрады. Екінші есептеу күрделілігі. Maşinalı oqtu küdeli mesele jene kez kelgen katıstırılgan tuğa aldağı mindetke dayın bolu tiyis. Baqlanatın oqtu men baqlanbaytın oqtu arasındağı ayırmaşılıktın biri esepteu küdeliligi bolıp tabıladı. Baqlanatın oqtu küdeli oqtu ädisi bolıp sanaladı. Al baqlanbaytın oqtu ädisinin küdeliligi azdau. Baqlanatın oqtuudı jasaytın sebepterdin biri kiristi tüsünu және таңбалау қажет деген факт болып табылады. Бақыланбайтын оқыту кезінде кірісті түсіну мен таңбалау қажет емес. Бұл көп деген адамдардың машиналық оқытудың бақыланатын әдісімен салыстырғанда бақыланбайтын оқытуды неге қалайтынын түсіндіреді. Үшінші нәтижелерінің дәлдігі. Бақыланатын оқыту мен бақыланбайтын оқытудың тағы бір басты айырмашылығы машиналық талдаудың әрбір циклінен кейін алынған нәтижелердің дәлдігі болып табылады. Машиналық оқытудың бақыланатын әдісінен алынған барлық нәтижелер машиналық оқытудың бақыланбайтын әдісінен алынған нәтижелермен салыстырғанда анағұрлым дәл және сенімді болып табылады. Машиналық оқытудың бақыланатын әдісінің неліктен дәл және сенімді нәтижелер беретінін түсіндіретін факторлардың бірі кіріс деректері жақсы белгілі және таңбаланған. Бұл машина тек жасырын үлгілерді талдайды дегенді білдіреді. Бақыланбайтын оқыту әдісінде жасырын үлгілерді және функцияларды анықтамас бұрын машина кіріс деректерін анықтауы және таңбалауы тиіс. 4-ші кластар саны. Сондай-ақ кластар санына қатысты елеулі айырмашылық бар. Айта кету керек, бақыланатын оқытуда қолданылатын барлық кластар белгілі. Бұл сұрақтарға жауаптар белгілі болуы ықтимал екенін білдіреді. Сондықтан бақыланатын оқытудың жалғыз мақсаты белгісіз кластерді анықтау болып табылады. Дегенмен машиналы оқытудың бақыланбайтын әдістерінде ешқандай алдын ала мағлұмат жоқ. Сонымен қатар кластар саны белгісіз. Бұл ақпараттың белгісіз және талдаудан кейін алынған нәтижелер анықталмайтынын білдіреді. Сонымен қатар бақыланбайтын оқыту әдісіне қатысатын адамдар өңделмеген деректер мен күтілетін нәтижелер туралы ешқандай ақпаратты білмейді. 5-ші нақты уақыт режимінде оқыту. Басқа айырмашылықтар арасында оқытудың әрбір әдісі өтетін уақыт бар. Бақыланатын оқыту әдісі автономды түрде өтетін, ал бақыланбайтын оқыту әдісі нақты уақыт режимінде орын алатын атап өту қажет. Кіріс деректерін дайындау мен таңбалауға қатысатын адамдар мұны дербес режимде жасайды. Жасырын үлгіні талдау интернетте орындалады. Бұл компьютерлік оқытуға қатысатын адамдардың дискретті деректерді талдау кезінде машинамен өзара іс-әрекет жасау мүмкіндігін жояды. Дегенмен машиналық оқытудың бақыланбайтын әдісі нақты уақытта жүзеге асырылады. Сондықтан барлық кіріс деректері оқушылардың қатысуымен талданады және белгіленеді. Бұл оларға әртүрлі оқыту әдістерін түсінуге және өңделмеген деректерді жіктеуге көмектеседі. Нақты уақыттағы деректерді талдау әлі де бақыланбайтын оқыту әдісінің неғұрлым маңызды
артылшылығы болып қала береді. Бұл екі әдістің айырмашылығы мына төмендегі кестеде қысқаша түрде берілген. Бақыланатын оқыту мен бақыланбайтын оқытудың түйіндемесі. Деректерді өндіру қазіргі заманғы бизнес әлемінде маңызды аспекті болып табылады. Себебі мекемелер негізделген және сенімді шешімдер қабылдай алуы үшін талдауға және өңдеуге қажетті өңделмеген деректердің көбеюі. Бұл машиналық оқыту қажеттілігі неге өсіп келе жатқанын түсіндіреді және демек бақыланатын машиналық оқытуға және де бақыланбайтын машиналық оқытуға қатысты да жеткілікті білімі бар адамдарды талап етеді. Оқытудың әрбір әдісі өз артықшылықтары мен кемшіліктерін береді. Бұл дегеніміз деректерді талдау үшін қандай әдіс қолданылатынын анықтамас бұрын машиналық оқытудың екі әдісімен де танысу керек. Машиналық оқыту алгоритмдері: шешім қабылдау ағашы, ең кіші квадраттар әдісі, логистикалық регрессия, алғырт байыстық жіктеме, трек векторлар әдісі, ансамбльдер әдісі, жақын көршілер әдісі, кластерлеу алгоритмдері, бас компонент әдісі, сингулярлық ыдырау, тәуелсіз компонентті талдау. Бақыланбайтын оқыту. Бұл машиналық оқыту алгоритмінің екінші әдісі. Мұнда қорытынды таңбаланбаған кіріс деректерінен шығарылады. Бақыланбайтын оқытудың мақсаты жасырын шаблондарды анықтау немесе таңбаланбаған деректерден деректерді топтастыру. Ол негізінен барлау деректерін талдау кезінде қолданылады. Бақыланбайтын оқытудың анықтаушы белгілерінің бірі кіріс және де шығыс деректері белгісіз болып табылады. Бақыланбайтын оқыту кезінде алгоритм деректерді өзі қарап, маңызды нәтижелер алуға тырысады. Нәтиже, мысалы, әр топтың ішінде байланыста болуы мүмкін, мәндер топтарының жиыны болуы мүмкін. Мұндай топтар келіспеген кезде алгоритм сенімді жұмыс істейді. Бақыланбайтын оқыту түріне жататын кластерлеу алгоритмдері. Кластерлеу есебі объектілер жиынын бір топқа, барынша бір-біріне ұқсас элементтерді орналастыратындай етіп топтастырудан тұрады. Кластерлеу алгоритмдері өте көп және олардың барлығы бір-бірімен ерекшеленеді. Олардың ең танымалдары үшбұрыштың ауырлық орталығы негізіндегі алгоритмдер, қосылу негізіндегі алгоритмдер, кеңістіктік кластерлеу негізіндегі тығыздық алгоритмдері, ықтималдылық алгоритмі, өлшемдікті азайту алгоритмі, нейрондық желілер және машиналық оқыту. Кластерлеу алгоритмдері биологияда, социологияда және ақпараттық технологияларда қолданылады. Мысалы, биоинформатикада кластерлеу арқылы кейде жүздеген немесе тіпті мың элементтерден тұратын өзара әрекеттесетін гендердің күрделі желілері талданады. Ал әлеуметтік зерттеулердің нәтижелерін талдау кезінде WORT әдісімен талдауды жүзеге асыру ұсынылады. Онда кластерлер ішінде ең төменгі дисперсия оңтайландырылады. Нәтижесінде шамамен тең мөлшердегі топтар құрылады. Бас компонент әдісі. Бұл бас компоненттер деп аталатын сызықты коррелирленбеген айнымалылардың мәндерінің жиынтығына ықтимал коррелирленген айнымалыларды бақылау жиынтығын айырбастау мақсатында ортогоналдық түрлендіруді пайдаланатын статистикалық рәсім. PCA қолданудың жекеленген салаларды оқуды жеңілдету үшін деректерді қысу және оңайлату сондай-ақ визуализацияны қамтиды. Басты компонент әдісін қолдану туралы шешім пәндік саланы тану деңгейіне байланысты. PCA нашар реттелген деректер жағдайында қолдануға жарамсыз. Әдістің барлық компоненттері өте жоғары дисперсияға ие. Сингулярлық ыдырау. Сызықтық алгебрада сингулярлы ыдырау деп тік бұрышты нақты немесе комплексті матрицаның ыдырауын түсінеді. M көбейтіл N өлшемдік M матрицасы үшін M U сигма V-ның векторлық көбейтіндісіне тең болатын ыдырау бар. Мұнда U және V унитарлық матрицалар, ал сигма диагоналды матрицалар.
Бас компонент әрсі сингулярлық ыдырауды қарапайым қолдану болып табылады. Компьютерлік көріністің алғашқы алгоритмдері тұлғаны базистік компоненттің сомасы түрінде ұсыну, өлшемдік кішірейтуді орындау, содан кейін оларды оқыту іріктемелерінен алынған бейнелермен салыстыру үшін PCA және SVD қолданды. Қазіргі заманғы әдістер неғұрлым күрделі іске асырумен сипатталса да, олардың көбісі бұрынғысынша осындай алгоритмдер базасында жұмыс істейді. Тәуелсіз компонентті талдау. Кездейсоқ шамалардың, сигналдардың және басқа да өлшемдердің жиынының негізінде жатқан жасырын факторларды анықтаудың статистикалық әдісі болып табылады. ICA зерттелетін көп факторлы деректер үшін тудыратын модельді анықтайды. Олар әдетте үлгілердің үлкен деректер базасы түрінде беріледі. Модельде айнымалылар кейбір жасырын айнымалылардың сызықтық қоспасы ретінде беріледі. Ал араластыру заңдары туралы кез келген ақпарат жоқ. Жасырын айнымалылар бір-бірінен тәуелсіз және гауссттық емес сигналдар ретінде ұсынылады. Сондықтан олар зерттелетін деректердің тәуелсіз компоненттері деп аталады. Тәуелсіз компонентті талдау басты компонент әдісімен тікелей байланысты. Бірақ бұл PCA тұлғасындағы классикалық әдістер іркіліс берген кезде көздердің жасырын факторларын табуға қабілетті әлде қайда күшті техника. ICA алгоритмі телекоммуникацияда, астрономияда, медицинада, сөйлеу және бейнелерді тануда, күрделі электрондық жүйелерді диагностикалау және тестілеуде және ақырында қаржылық көрсеткіштер қозғалысының жасырын факторлары мен көздерін іздестіруде қолданылады. Жоғарыда аталған машиналық оқыту алгоритмдерінің әрқайсын игере отырып, сіз жыл сайын ғылым мен техниканы алға жылжытатын технологиялар кластері негізінде қосымшаларды жасай аласыз. Қорытындылай келе, бүгінгі дәрісте машиналық оқыту алгоритмінің түрлері, олардың арасындағы айырмашылықтары туралы айтылды. Және бақыланбайтын, яғни мұғалімсіз оқытудың түрлері және олардың атқаратын қызметтері туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.